Елімізде ауа райы күрт жылынып, Қарағанды, Ақтөбе, Ақмола, Батыс пен Шығыс Қазақстан облыстарында қардың еруінен елді мекендер мен жолдарды су басты. Ақтөбенің үш ауданда қар еріп, үйлерді су алды. Моғалжар, Темір, Байғанин ауданында қар суының ағыны күшейіп, бірнеше үйге су кірді. Байғанин ауданының Оймауыт, Миялы, Диара ауылдарына апарар жолды су шайып, қатынас үзілді. Ақтөбе облысының оңтүстік аудандарында қар еріп, дала суы ауылға кіріп жатыр. Соның ішінде Жаңажол ауылдық округінің Оймауыт, Миялы, Дияр ауылдарына барар жолдағы су өткізу құрылғысы бұзылып, қатынас үзілді. Мұнда барлығы 1500 тұрғын бар. Сонымен бірге Әйтекеби ауданының Талдық ауылына барар жолды су шайып, жол қозғалысы тоқтады. Ауа райының жылуына байланысты қазіргі таңда қар белсенді еріп жатыр, сайсалардан су келіп жатыр. Енді ауылдық елді мекендерде көптеген, әсіресе осы ауданның орталығында көптеген қоңыраулар түсуде, 112-ге және басқа да көрсетілген штабтың номерларына. Енді барлығына бір мезетте бару қиындау, бірақ дей тұрғанмен де әрбір қоңырау, әрбір өтініш назарсыз қалмайды, міндетті түрде тиісті көмек көрсетілетін болады. Ақтөбе облысына көмек ретінде Маңғыстаудан 52 адам, 5 техника мен 8 мотопомпа жіберілді. Қазір аудандарда жағдай қалыпты, дегенмен синоптиктер бүгін жаңбыр жауады деп ескертті. Авариялық құтқару жұмыстарын жетекшілік етіп жүрген төтенше жағдайлар вице-министрі генерал-майор Нұрпейісов Ерлан Саткенұлының басшылығымен төтенше жағдайлар департаменті, полиция департаменті, жергілікті атқарушы органдары және де 29-82 әскери бөлімнің күш құралдары 200 адам 50 бірлік техника жұмылдырылды. Олар инертті материалдарды жеткізу, су сору жұмыстары және қаптар төсеу бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Қауіп барынша азайтылды. Қардың қарқынды еруі нәтижесінде Қостанай облысы Арқалық қаласының Жаңа Отан солтүстік саяжай елді мекендерінде 20 ауыл аумағы, оның ішінде 12 жеке тұрғын үйді су басты. Авариялық құтқару жұмыстарын жүргізуге қосалқы күш ретінде аймаққа Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаментінен 31 адамнан тұратын құтқару жасағы, 6 бірлік техника, 10 мотопомпа, 2 қайық жіберілді. 26 наурыз 2024 жылы Арқалық қаласы Родина ауылы ешқандай қауіп қатер төніп тұрған жоқ, жалпы жағдай қалыпша. Ал Ұлытау облысы Ұлытау ауылынан 27 шақырым жерде қардың қатты еруіне байланысты аудандық маңызы бар жолды су басты. Қазіргі уақытта 142 километр су ауатыр, судың деңгейі 30%. Батыс Қазақстан облысында қар суы екі жолды шайып кетті. Оқиға Ақжайық ауданы Құрайлысай ауылдық округі Әтібек қыстауы маңында Жұбан Сайқұдық жолының 7-ші шақырымында болды. Орал қаласының көшелерде қарғын суға толды. Жағдайға байланысты жедел желі іске қосылған. Көкшетауда бірлік шағын ауданындағы нөмірі 22-ші мектептің жертөлесін су басып қалды. Су сору жұмыстарына 10-ға жуық техника жұмылдырылып, бір түнде 40 машина су сорылып, 10 машина қар шығарылды. Назым Қайратқызы, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24.